Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдодармада Марат Жақсылық. Текелде Көктөбе бақылау алаңына ту орнатылды. Теңіз деңгейінен 1200 метр биіктікте желбіреп тұр. Бас рәміз жұмыспен қамтудың жол картасы аясында қойылды. Тұғыры биік ту шахардың Көктөбе шолу алаңындағы тау баурайына қойылды. Мемлекеттік рәмізді көтеру құрметі әлемдік және республикалық додаларда топ жарып жүрген спортшы жастарға берілді. Спорт майталмандары 12 метрлік жалауды текелі төрінде желбіретті. Қала тұрғындары 12 метрлік туды тамашалау үшін алдымен 142 баспалдақпен көтерілу керек. Ол әлемдегі ең ұзын Қонаев көшесі бойында орналасқан. Демалыс алаңы Шажа мен Қора өзенінің қиылысып, Қараталға құяр тұсындағы биік төбеден орын тепкен. Мұнда келушілер жасыл желекке оранған қаланың көркем көрінісін жоғардан тамашалайды. Жалпы демалыс орны былтыр мамыр айында ашылған, ал көркейту, абаттандыру жұмыстары биыл атқарылды. Яғни жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында Көктөбе бақылау алаңына ту тұғыры орнатылып, демалыс алаңының айналасы абаттандырылды. Мынау енді 12 метрлік биіктігі бар ту тұғырын орнаттық. Осы туымыз мәңгі желбіресін деген жыл сайын бір жылдан жылға арғай жалғасып, мәңгі туымыз биікте желбірей берсін. Мына өз жер жәннаты Жетісудағы 1212 метрде орналасқан площадка алаң, сол жерде 12 метрлік біздің туымыз тұр. Сондықтан бұның бәрі халық үшін, ел үшін, игілік үшін жасалып жатыр. Жаңа жол картасы аясында осы карантин кезінде жұмыссыз қалған азаматтарды орналастырдық. Бір жобаға 3 адам жұмыс істеді, екінші жобада 6 адам. Осы екі жобада 9 адам жұмыс жасап, жалақысын алды, жұмысты жасады, өздері қадағалады, өздері көрді. Көктөбе жастардың спортпен шұғылдануына серуен құрып, демалуына таптырмас орын. Ашылу салтанатына арнайы кеш ұйымдастырылып, ән жырдан шашу шашылды. Мемлекеттік ту тұғырының салтанат ашылу рәсіміне Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, күйші-композитор Секен Тұрысбек арнайы қатысты. Текеліктерге күйден шашу шашты. Жұмыспен қамту жол картасы шеңберінде облыста құрылыс жұмыстары аяқталған бұл алғашқы жоба. Оған бюджеттен 15 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Ал жалпы 13 жобаға 1 миллиард 837 миллион теңгеге қаражат бөлінген. 200-ден аса тұрғын еңбекпен қамтылыпты. Іске асырылған 13 жобаның басым бөлігі тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына жатады. Яғни шаһардағы 100 көшенің 10-ына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. ДКЗ бойынша биылғы біздің компания Тоу Монолит отырған текелі қаласында 4 көше. Сол 4 көшенің орталық қамтылу жұмыстарының орталығынан 12 адам жұмысқа қамтылды. Бізде общий бізде жұмыс жасап жатқан осы 4 көшеге 32 адам. 7 единица техника. На Жеңіс көшесінде тұрмыз. Жалпы ұзындығы 720 метр. Ширинасы 9 метр. Екі шаршы етіне тартуар бар. Мамыр айында бастадық біз. Договор бойынша 30 сентябрьде. Біз өзіміздің планымыз бойынша августын 10-на таман өткіземіз деп ойлаймыз. Айта кетейік, текеліде бұдан бөлек 22 балалар ойын алаңының жөндеу жұмыстары атқарылуда. Бұл объектілерге жергілікті бюджеттен қаржы бөлінген. Яғни көпқабатты тұрғын үйлердің маңына спорттық балалар ойын алаңы мен көркейту, абаттандыру жұмыстары қоса атқарылады. Елена Серікбайқызы, Мади Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Текеліден. 1 миллиард 780 миллион теңге бұл қаржы Қапшағай қаласындағы 18 жобаға бөлінген. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жұмыс игілігін 288 адам көрмек. Оның 143-ы жұмыспен қамту орталығы арқылы алынады. Қазір осы орталықпен 110 жұмыс орны құрылды. Барлық нысанда қызу жұмыс. Білім бөлімінің 3 нысаны күрделі жөндеуден өткізіліп, 2 мектептің ауласы абаттандырылып жатыр. Қосқұдық ауылындағы мектеп іші әжетханасы жасалуда. Шеңгелді мен Заречный ауылындағы жолдарға ағымдық жұмыстар. Қапшағай қаласындағы Алматы мен Қонаев көшесінің тротуарлары ауыстырылып жатыр. Сонымен қатар шаһар қазандығын газ бен сұйық майға қосу, жылу құбырларын ауыстыру істері де атқарылуда. Жоспарлы іс жүйелі жүргізіліп, жергілікті тұрғындар жұмысқа тартылып жатыр. Сәйкесінше ақша да игерілуде. Себебі бақылау мен талап зор. Қапшағай қаласы бойынша
бүгінгі таңда жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 18 проект жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде жаңағы абаттандыру, мектептің айналасын және күрделі ремонттары бар, күрделі жөндеу жұмыстары бар, сонымен жаңағы жол жөндеу жұмыстары бар. Оның бәрі қазір бүкіл бағдарлама бойынша жұмыспен қамтылу орталығымен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Негізінде мердігерлеріміздің бәрі уақытысында жұмыстарын тапсырамыз деп отыр. Уәдесін бер, бірақ сонда да біз өзіміз бақылауға алып отырмыз. Жапония, Ресей, Қытай. Жыл сайын осы елдерге Алакөл ауданындағы лепсі өнімдерінің экспорт көлемі ұлғайып келеді. Қазіргі таңда шағын кәсіпорын араб әмірліктерімен келісім шарт жасауды қолға алған. Отандық өндірушілердің ендігі жоспары лепсінің балын әлемдік нарыққа жөнелту. Өндіріс орны Жоңғар Алатау ұлттық парк аумағында осыдан 4 жыл бұрын ашылған. Содан бері аймақта омарташылық кәсіптің дамуына ықпал етті. Экологиялық таза өнім бүгінде елді былай алғанда алыс жақын мемлекеттерге де экспортталып жатыр. Қазір мұнда балдан бөлек тосап шығару ісі де қолға алынған. Бүгінге алғашқы легін шығарып үлгерді. Әртүрлі упаковка бар. Енді бал тек қана бір түр бал. Бізде лепсін тауының табиғи балы. Әртүрлі упаковкалар енді жаңадан сотовый мед шығардық. Келешекте енді Европаға шығамыз деп тұрмыз, алла берсе. Мына европейский сертификатқа біз құжаттарын тапсырып, сол сертификацияны өтіп жатырмыз. Зауыт жылына 100 тонна бал шығарады. Негізгі өнімді жергілікті омарташылар әкеліп өткізеді. Жұмысты жеңілдету мақсатында өткен жылы шетелдік қондырулар орнатылған. Нәтижесінде мұндағы бар процесс автоматтандырылды. Қазіргі күні өнім 30-дан аса қаптамамен дайындалып жатыр. Бал шырыннан бөлек кәсіпорын алдағы уақытта тосап қайнату ісін қолға алмақ. Қазір осы өнімге Алматы, Нұрсұлтан қаласынан сұраныс көп. Камшат Мұхамеджан, Абзал Мүсіп, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Облыста ресми түрде суға шомылу маусымы ашық. Қапшағай су қоймасының демалыс орталықтары келушілерді қабылдауға дайын. Бүгіннен бастап көл жағалауындағы барлық мобильді бекеттер алынды. Енді Қапшағай жағасына келушілер санитарлық талаптарды сақтай отыра демалады. Қапшағайдағы кез келген демалыс орнына кіре берісе арнайы ескерту парақшалары ілінген. Келушілер алдымен қолдарын залалсыздандырғыш сұйықтықпен шайып, маскамен кіреді. Ондағы жататын орындарда, көл жағасында да дезинфекциялық жұмыстар ұдайы жүріп тұрады. Санитайзерлеріміз бар, шатырлар бір-бірінен алшақ орналасқан, алгоритмде көрсетілгеннен алыс орналасқан, яғни 5 метр аралары. Жұмысқа 100% дайынбыз. Залалсыздандыру жұмыстарын жекеменшік санитарлық орталықтарға сеніп тапсырғандар да бар. Мердігер ұйым демалыс орталығы аймағын айына 2 рет толығымен дезинфекциялап шығады. Ал мекеме әкімшілігі қонақтарға қолайлы болу үшін жағдай жасап қойған. Әрбір келушіге маска, қолғап беріледі. Тепловизор арқылы дене қызуын тексереді. Здесь у нас есть обязательно памятка для всех посетителей. Бізде жылжымалы кварц шам бар. Қонақ үйлерді күнделікті залалсыздандырады. Әр 2 сағат сайын аймақта дезинфекциялық жұмыстар жүргізіледі. Қазіргі таңда әр мекемедегі сақтық шаралар маңызды. Сол себепті қалалық СС, әкімдік, құқық қорғау өкілдері бірнеше аптадан бері санитарлық нормаларды қатаң бақылауға алған. 10 демалыс аймағы басшылығына ескерту берілген. Бізде қалалық ауруханада инфекциялық бөлім бар. Ол жерде уже біз қаншама адамдар тексеріліп өтіп, оларды есі анықталған жағдайда жедел жәрдеммен Қаскелең ауруханасына инфекциялық, или Еңбекшазақ ауданында инфекциялық 2 жерде бар, сол жаққа жеткізіледі. Жалпы шаһарда 170 курортты орталық бар. Биыл соның тек 50%-ында жұмыс істеуге рұқсат. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Мүгедек жандардың жүріп тұруына қолайлы орта қалыптастыру қажет. Осы мәселе бойынша өңірде арнайы комиссия профилактикалық тексеріс жұмыстарын жүргізуде. Осы жолы олар Ескелді ауданының мемлекеттік мекемелерін аралап қайтты. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарлама бөлімі халық жиі баратын мекеменің бірі. Күн сайын орталық қызметіне жүздеген адам жүгінеді. Келушілер қатарында мүгедек жандар да бар. Олардың кедергісіз кіріп шығуы ыңғайлы болуы керек. Арнайы комиссия барлығын жете тексерді. Мұнда мүмкіндігі шектеулі азаматтарға кедергісіз жол қозғалысы қамтамасыз етіліпті. Зағип жандарға арналған ақпараттық тақтайшалар ілініп, сара жолақтар сызылған. Алайда санитарлық торап талапқа сай
болмады. Мына кабинканың есігі кішірек, сәйкес келмейді төтенше жағдайда мүгедек адам шақыратын қоңырауы жоқ. Бақылау тобы 6 талап бойынша тексеріс жүргізді. Олардың қатарына кіріс топтары, қызмет көрсету орындары, санитарлық тораптар, арнайы ақпараттық белгілер кіреді. Аудандық білім бөлімі мекемесі бірде-бір нормаға сәйкес келмеді. Мұнда мүгедек жан қызмет алмақ түгілі есігінен кіре алмайды. Қоңырауда істен шыққан. Әжетхана есігінің ені тым қысқа. 60 сантиметр. Ережеге сай 90 сантиметрден кем болмауы тиіс. Егер 19 жылда алатын болсақ, 451 бұзылушылықтың көбі қазіргі таңда бәрі жасалынып, сәйкестендірілді. Биыл енді 6 тексеріс өткізілді. Бірінші жарты жылға әлі 14-12 объектіміз бар. Көксу ауданында болуымыз керек, Ұйғыр ауданында бар. Комиссия тобы анықталған кемшіліктер бойынша орталық тараптарына қатаң ескерту жасады. Бір ай ішінде оларды жою туралы ұйғарым берді. Бүгінде ауданда 1227 мүгедек тұрады. Оның 200-ден астамын жас буын құрап отыр. Еске сала кетейік, Қазақстан Республикасы мүгедектерді әлеуметтік қорғау туралы заңының 25-27 бабына сәйкес жергілікті атқарушы органдар ерекше жандарға кедергісіз кіріс-шығысты қамтамасыз етуі міндет. Амина Құдайберген, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Ескелді ауданынан. Осы күн әлемде 7 миллион 800-мен аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше індеттен 429 мың адам көз жұмған. Вирустан 4 миллионға жуық науқас айықты. Жаһан жаңалықтарын біле отырыңыздар. Арменияда төтенше жағдай мерзімі тағы да ұзартылды. 13 шілдеге дейін жалғасады. Елде вирусты жұқтыру дерегі көбейіп кеткен. 15281 науқас анықталып, 258 адам бұл індеттен көз жұмған. Тек соңғы тәулікте ауруды жұқтырудың 612 жағдайы тіркеліпті. Жуырда денсаулық сақтау министрі Арсен Тарасян осыншама көп науқасты емдеуге елдегі медицина жүйесінің мұршасы жетпейтінін мәлімдеп, індетпен күреске көмек сұраған. Литва мен Грузия елдері мұнда медбикелерін жіберуген етті, ал ертең Франциядан арнайы рейспен 10 дәрігер көмекке келмек. Лондонда нәсілшілдікке қатысы бар тарихи тұлғаларға арналған ескерткіштер сүріледі. Бұған дәлел 18-ші ғасырда құл саудасымен айналысқан әйгілі көпес Роберт Миллиганның ескерткіші орнынан алынып жатыр. Тіпті тарихи тұлғалардың құрметіне аталған көше елді мекен атаулары жіті тексеруден өтпек. Лондон мері Садик Хан бұл бастама жалғасын табады дейді. Әлі осы тектес 60 монумент қала көшелерінен алынып тасталмақ. Мұндай өзгерістерге мұрындық болған қаралы лардың өмірі маңызды қозғалысының белсенділері. Түрлі ұлттан құралған миллениалдар мен жасөспірімдер үкіметтен нәсілшілдік пен теріс түсініктерді тоқтатуды талап етуде. Францияда полиция қызметкерлері шеруге шықты. Олар көпшіліктің өздеріне деген көзқарасына наразы. Жұрт полицейлерді жаппай нәсілшіл әрі қатыгез деп айыптаған еді. Құқық қорғаушылардың ереуілі бүкіл ел аумағында өтті. Полицейлер жерге қол кісендерін тастап, президент Макронмен кездесуді талап етті. Францияда полицияға деген сенім әлсіреп барады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Ескі көліктерге берілетін қаржы көлем ұлғайды. Енді тозығы жеткен көліктерді өткізетіндер 200 мың теңге алады. Жеңіл көліктерді қабылдау екі санатпен жүзеге асырылады. Бірінші санат толық жиынтық 72 айлық есептік көрсеткіш, екінші санат толық емес жиынтық. Бұл бойынша төлем 54 айлық есептік көрсеткішке теңелді. Жобаның тағы бір жаңалығы көлікке берілетін ақша аударымдарының мерзімі қысқарды. Бұрын 2 апта күтсеңіз, енді 2 күнде пұлды боласыз. Сонымен қатар автокөлікті ішкі істер министрлігі деректер базасымен салыстыру 1 минутта автоматты режимде жүзеге асырылады. Бағдарлама іске асқан күннен бастап осы жылдың 30 мамырына дейін Қазақстан бойынша 131026 көлік қабылданған. Оның ішінде Нұрсұлтан бойынша 5028, Алматыда 11420, Талдықорғанда 7289 көлік жойылуға жіберілген. Өткізушілерге 12 миллиард теңгеге жуық қаражат төленген. Жеңіл ескі автокөліктерін жоюға тапсырушы азаматтарға берілетін төлемақы 200 мың теңгеге дейін өсті. Бұның себебі біріншіден осы ескі автокөліктерін тапсырушы азаматтардан түскен өтініштер негізінде қаралып отыр.
Екіншіден, ескі көлікті тапсырушыларға берілетін төлемақы айлық есепті көрсеткішке байланыстырылып жасалынды. Яғни, ескі көлігін өткізуші азаматқа 72 айлық есепті көрсеткіш көлемінде сома беріледі. Бұл дегеніңіз 200 мың теңге. Жамбыл ауданы Қарғалы ауылында он саусағынан өнер дамған шебер тұрады. Ол ұлттың құнды мұрасы домбыра жасап, ер тоқым шауып, талай қазақ баласының алғысын алып жүр. Қанмен келген өнерді қастерлеп жүрген шебердің ауылына тілшіміз де барып қайтты. Шешеннің сөзі шебердің қол ортақ. Султан Әбдікәрімұлы бұл кәсіпті 2016 жылдан бастап қолға алыпты. Оған дейін банк саласының белді маманы болған. Сол кезде бармағы қайқы біткен жігіттің қанындағы өнері жанына маза бермей, жан қалауын шебер қанадан іздеуге жетелепті. Ағашы мүлтіксіз болса, бас аяғы екі күнде шанағынан қоңырын әуелеген музыка аспабын мінсіз жасай алады. Бұл кәсібіне өткен жылы мемлекет тарапынан қолдау да көрген. Былтыр 2019 жылы Атамекен бағдарламасы бойынша, бастау бизнес бағдарламасы бойынша жас кәсіпкер бағдарламасына қатысып, кішігірім жаңағы конкурсын өткізді, сол конкурсына қатысып, қомақты сумма қаржылай отқан болатын, мен сол үлкен рахметімді, алғысымды білдіремін. Әлі де көмек көрсететініне сенімдімін, себебі бұл 505 мың деген тек қана бер жағына, оның ар жағы да үлкен сомалар бар, тек қана жаңағы өзіңнің кәсібіңді дәлелдеп, сол кәсібіңнің ас екеніңді дәлелдей білсең, онда әрине мемлекет тарапынан жаңағы көмек беріледі. Домбыраны әдетте күйдікі және әндікі деп екіге бөлуге болады. Султанның қолынан шыққан бұл аспаптар алыс жақын шетелдерге жетіп, талай-талай көрменің көз айымына айналып жүр. Тіпті дәулескер күйші Секен Тұрысбековтің, әнші Мақпал Жүнісова, Қайрат Байбосынов, Рамазан Стамғазиевтердің қолында да бір-біреуі бар. Әр қазақтың шаңырағында құлағына үкі тағылып, әспеттеліп, төріне іліп қоятын бір домбырасы болары сөзсіз. Тіпті бұл 6000 жылдық тарихы бар шертпелі аспапты ел кие тұтады. Сондықтан шеберханаға келіп, домбыра таңдайтындардың аяғы сиреген емес. Жай ғана музыкалық аспап емес, бұл қазақ үшін тұтас бір әлем, шексіз ғалам. Оның өмірі, домбыраның әуені мен қазақтың талай күйшілері, ақыны, жыраулары мен сал серілері музыка әлемінде жыр төгілтіп күйшерткен. Өткен жылы елбасы жарлығымен шілденің алғашқы жексенбісі домбыра күні боп бекітілді. Халық жылы қабылдады. Топ-топ күйшілер эстафета жалғастырып жатты. Нағыз қазақ домбыра демекші, әр аспапты жасаған сайын құпиясы тереңдей береді. Білгенімнен үйренерім әлі де көп дейді жас шебер. Алдағы уақытта шертпел аспаптардың бәрін меңгерсем деген ниеті бар. Домбыраның өзінің түрі көп, жаңағы үлкен домбыра концертіне, жаңағы балаларға арналған размер-размермен кішірейе береді. Бірақ болашақта үлкен жоспар бойынша тек домбырамен шектелу емес, ағаштан жасалатын барлық жаңағы шекті аспаптардың барлығын жасауды жасаймыз деген ойдамыз. Бір айта кетерлігі, Сүлеймен Әбдікәрімұлының шеберханасында 9 адам жұмыс істеп, өз нәпақаларын тауып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қадірлі көрермен, жағымды жаңалықпен жүздесейік. Аман сау болыңыздар.